Саламатсыңдар ма балалар? Бүгін математика сабағынан 105-ші сабақ өзіңді тексер тақырыбын өтеміз. Яғни алдыңғы тақырыпта өтілген тақырыптарға есептер шығарамыз. Тақырыптағы барлық есепті талдап шығарамыз. Сабақты соңына дейін қараңыздар. Бірінші тапсырма. Нұсқаларды таңдап алу тәсілімен есептерді қалай шығаратынын білемін және түсіндіремін. Яғни атап тұрғандай, таңдап алу тәсілімен берілген есепті шығарамыз. Егер сандағы барлық цифрлар әртүрлі болса, онда 5, 3, 1, 7 цифрларының көмегімен барлық 2 таңбалы сандарды жаз. Өсу ретімен жазайық, сол кезде шатаспаймыз. Мысалға, біріншісі, ең кішкентай сан 1 ғой, 1-ден кейін 3, одан кейін 5, кейін 7 саны. Сонда 2 таңбалы сан бізде 13, 15, 17. 11 деп те жазуға болады, бірақ бізде шартында беріліп тұр, цифрлары әртүрлі болса, яғни қайталанбайтын. Келесі, 31, 35, 37, 51, 53, 57, 71, 73, 77. Яғни есептің жауабы біз 12, 2 таңбалы сан жаза алады екенбіз. Екінші тапсырма. Мен есеп шығарған кезде өнімнің түсімділігін формуласын қолданамын. Ауданы 5 гектар болатын алқаптан терілген қызанақтың түсімділігі гектарына 140 центнер. Ал ауданы 7 гектар алқаптан терілген қызанақтың түсімділігі гектарына 120 центнер. Екі алқаптан барлығы қанша центнер қызанақ терілген? Алдымен есептің шартын жазып аламыз. Енді есептің түсімділікті табу формуласын еске түсірейік. Жалпы массаны өлшеу үшін біз түсімділікті көбейтеміз ауданға. Яғни бірінші жалпы түсімнің массасын табу үшін түсімділікті ауданға көбейтеміз. 140-ті 5-ке көбейтсек 700 центнер. Екінші түсімділіктің жалпы массасын анықтаймыз. 120-ны 7-ге көбейтеміз 840. Енді осы тапқан М1 мен М2-ні қосамыз. Яғни екі алқаптан жиналған қызанақтың санын анықтау үшін. Сонда 700-ге 840-ты қоссақ, 1540 центнер. Есептің жауабы екі алқаптан барлығы 1540 центнер қызанақ жиналды. Үшінші тапсырма. Мен геометриялық басқаруларға талдау жасай аламын. Текше жазбасының оң жағында оның әртүрлі бұрылған бейнесі берілген. Суреттегі текшенің жазбасына қарап, сұрақ белгісінің астында қандай жеміс жасырылғанын анықта дейді. Мұнда қараймыз. Інжір жемісі, мынау басы және мынау соңы. Басында алмұрт, соңында апельсин орналасқан. Жанында алмұрт және мұнда өрік бар екен. Енді қараймыз. Мынау бас жағы інжірдің. Сонда мұнда бас жағында орналасып тұр алма, алмұрт. Жазамыз алмұрт, яғни сұрақ белгісінің орнында тұратын жеміс алмұрт жемісі. Мұнда қараймыз. Соңы басына қарап тұр, ал басы соңына қарап тұр. Жанындағысын табу керек. Міне басы, мұнда алмұрт орналасқан, соңында апельсин. Демек сұрақ белгісінің орнында бізде тұр алма жемісі. Енді керісінше, былай бұрылған басы мұнда, соңы мұнда. Сұрақ белгісі. Басы мұнда тұр, соңы мұнда. Сұрақ белгісі соңының жанында тұр. Яғни бұл апельсин жемісі екен. Есеп орындалды, келесі есеп. Екі дененің қозғалысына берілген есептерге теңдеу құраламын. Есепті теңдеу құру әдісі бойынша шығару керек. Бірінші желаяқ спортшының жылдамдығы секундына 4 метр, екіншісінің жылдамдығы 2. Неше уақыттан кейін желаяқ спортшылардың арақашықтығы 80 метр болады. Яғни уақытты есептейміз. Уақытты табу керек, оны X деп белгілеп аламыз. Енді S тең V көбейтілген T деген формула бар. Қашықтау жылдамдығы, бізде V дегеніміз ол, яғни бір-біріне бағыттас болғандықтан жылдамдықтары азайтылады. Яғни 4 азайтылған 2 көбейту T дегенімізді X деп аламыз. Енді S арақашықтық бізде 80-ге тең. Мінекей сонда теңдеуіміз құрылады. 4 азайтылған 2 көбейтілген X тең 80.
Алдымен жақшаның іші орындалады. 4-тен 2-ні алсақ 2, көбейту x тең 80. X-ті табу үшін 80-ді бөлеміз 2-ге, сонда 40. Орын алып барып тексеріп қоямыз. 4-тен 2-ні азайтсақ 2, 2-ні 40-қа көбейтеміз 80. 80 тең 80 теңдеуіміз дұрыс орындалды. Сонда есептің жауабы 40 секундтан кейін желаяқ спортшыларының арасы 80 метр болды. Тапсырма орындалды. Келесі есеп. Есепке графиктің дұрыс созылғанын тексере аламын деп. Есептің шартын оқы, графикке сәйкес келе ме? Есептің шартын графикке сәйкес өзгерт. Есептің сұрағына жауап бер. Бір қаладан, мінекей, бір уақытта және бір бағытқа қарай жеңіл мәшине мен жүк көлігі шығады. Жүк көлігі 60 км бөлінген сағат, жеңіл мәшине 120 км бөлінген сағат жылдамдықпен жүреді. 2 сағаттан кейін олардың бір-бірінен қандай арақашықтықта болады? Яғни S-ті табу керек. Мұнда қараймыз. Жеңіл мәшиненің жылдамдығы 120 км бөлінген сағат деген. Ал графикте олай емес. Оны қалай есептейміз? Бізде міне нүкте тұр. Жеңіл мәшиненің S бізде 200 км, уақытымыз 2 сағатқа тең. Сонда V тең S бөлінген T формуласы бойынша 200-ді 2-ге бөлеміз 100. Демек, жеңіл мәшиненің жылдамдығы 100 км бөлінген сағат деп берілу керек еді. Яғни шартымен графикте жеңіл мәшиненің жылдамдығы 2 түрлі белгіленген. Жазып қоямыз. Сұраққа жауап бердік. Енді есепті шығарайық. V1 жүк көлігінің жылдамдығы 60-ға тең, V2 жеңіл мәшиненікі 120-ға тең, T тең 2 сағат, S-ті есептейміз. Қашықтау жылдамдығын табамыз. Екеуі де бір бағытта болғандықтан жылдамдықтар азайтылады. V2 азайтылған V1, яғни 100-ден 60-ты азайтсақ 40 км бөлінген сағат. Енді S-ті есептеу үшін тапқан жылдамдыққа көбейтеміз уақытты. 40-ты 2-ге көбейтсек 80. Есептің жауабы 2 сағаттан кейін олар бір-бірінен 80 км арақашықтықта болады деген. Тапсырма орындалды. Өзіңді тексер тақырыбындағы барлық есепті талдап шығардық. Сабақ ұнаса видеоға лайк басып, каналға тіркеліп алыңыздар. Және тақырыпты бірге өткен достарыңызға жіберіңіздер.